Ағзамыздың дұрыс жұмыс істеуін қамтамасыз ету үшін түрлі дәрумендер мен минералды заттардың жеткілікті мөлшерімен қамтамасыз ету маңызды. Соның бірі D3 дәрумені. D3 дәрумені күннің ультракүлгін сәулесінің әсеріне жауап ретінде денеде синтезделетін майда еритін дәрумен түрі. Ағзамызда D3 дәрумені қандай функцияларға жауапты? Бұл сұрақтың жауабын толығырақ талқылайтын боламыз. Каналға жазылып, видеоның соңына дейін қараңыз. D3 дәрумені тағамнан кальций мен фосфордың сіңірілуіне көмектеседі. Сүйектің минерализациясын жүргізеді. Иммундық жүйені күшейтеді. Жыл мезгілінің шуақты жылы күндері сирек ауырамыз, ал қыста вирусты оңай жұқтырамыз. Мұның мәні D витаминінің күн сәулесінің әсерінен терімізде түзілуінен. Сондықтан жылы күндері күн сәулесінің көзінде жиі жүру ұсынылады. Үшінші пайдасы тірек қимыл жүйесін нығайтады. Балаларда рахиттің дамуының, ал қарт кісілерде остеопороздың алдын алады. D витамині онкологиялық аурулардан сақтайды. Зерттеулерге сүйенсек, рак ауруының 18 түрі осы D3 витаминінің жетіспеуінен туындайды. Артық салмақтан арылуға көмектеседі. Темір мен D витаминінің жетіспеуі шаштың түсуі мен артық салмақтың көбеюінің басты себебі. D3 дәрумені жылдам қанықтыруды жүзеге асыратын лептин синтезіне қатысады. Ағзада D3 дәруменінің дефициті кезінде ешқандай да диета 100% әсер көрсетпейді. D3 дәруменінің 5-ші пайдасы барлық жыныс гормондарының түзілуін реттейді. Өйткені аталмыш дәруменнің рецепторлары кіші жамбас мүшелерінде көптеп орналасқан. Оның жеткіліксіздігі ерлер мен әйелдердегі бедеуліктің басты себептерінің бірі. 6-шы пайдасы гормоналды фонды реттейді. Қант диабетінің 2-ші типінің алдын алады. Өйткені көмірсу алмасуына қатысады және ұлпалардың инсулинге сезімталдығын жақсартады. Аутоиммунды аурулардың даму қаупін төмендетеді. Ағзамыздың ауруларға төтеп беріп дұрыс жұмыс істеу үшін аталмыш витаминді тек дәрігердің тағайындауымен қабылдау қажет. Достар, видео пайдалы болса, достарыңызбен бөлісіңіз және каналымыздан қандай видео көргіңіз келеді, пікірге жаза кетіңіз.